ғаянада 19 бала қаза тапқан жатақханадағы өртті оқушы ұйымдастырған болуы мүмкін ол өртті жатақхана коменданты мен мұғалімі оның ұялы телефонын алып қойғаннан кейін қойды деген күдік бар патологанатомның қорытындысына сәйкес алты адам түтіннен уланған және күйік шалып қаза тапты 13 адамның мәйіті гаянаның астанасы Стаунға сараптамаға жіберілді отыз бала ауруханаға жатқызылған ел президенті ифрфан әли әлі күнге жариялады ол махти ауруханасындағы балаларға барып қаза тапқандардың ата анасымен кездесті еске салайық махти қаласындағы орта мектеп жатақханасында өр дүйсенбі күні түнде балалар ұйықтап жатқанда шыққан сол кезде ғимаратта елу жеті оқушы болған гаяна оңтүстік американың солтүстік шығысындағы мемлекет ол венесуэла мен Суринам арасында орналасқан